Самсара. Адамдардың көбі ешбір пенде қашып құтыла алмайтын өлім туралы ойлай қоймайды. Күнделікті бітпейтін шаруалармен жан таласып жүріп, күндердің бір күнінде жазылмас дертке шалдыққанда немесе табиғат апатынан ұшырап, өлім тырнағынан құтылған кезде ғана ажал жайында ойлап, оның үрей мен қорқыныш әкелетін ызғарлы лебін сезіне бастамақ. Бірақ ажал аузында тұрғанында ғана өлімді ойлайтындар ажал тырнағынан құтылған соң-ақ көп ұзамай баяғы әдетіне басып, тіршілік күйбеңіне қайта салынады. Шындығында, өліммен біз күнбе-күн үнемі бетпе-бет кездесіп, оның адам өмірін өзгертетін құдіреті мен жақын жандарды мәңгі айыратын қаталдығын сезініп жүреміз. Күн сайын бір танысымыз немесе туысымыз қайтыс болады, тіпті болмаса ақпарат құралдарынан әлдекімнің дүниеден өткені болмаса апаттан қайтыс болған жайында естіп, оған оқып жатамыз. Бірақ та осының бәріне қарамастан өлім туралы шындап ойлап, бұл не құбылыс, өлімнен кейін не болады деген өзіміз үшін аса маңызды сауалдарға жауап іздеп бас ауырта қоймаймыз. Мен бұл кітабымда өзекті жанға түбі бір келетін өлімнен кейінгі өмір жайында ең басты ислам, христиан сияқты бір қатар дәстүрлі діндер теріске шығаратын реинкарнация, яғни тірі жанның қайта туылып, туы мен өлімнің тұйық шеңберінде шыр айналып жүретін құбылыс туралы әңгімелемекпін. Қазақ тілінде мұндай кітаптардың аздығы тіпті жоқтың қасы. Менің бұл кітабым сол олқылықтың орнын толтырып, осы тақырыпқа қызығушылық танытатын оқырмандардың қажеттілігін қанағаттандырады деген үміттемін. Өмір адамға бір-ақ рет берілетін игілік пе? Қазір 50-ден асқан аға ұрпақ өкілдерінің бәрі кеңес заманында адам маймылдан жаралды деген Дарвиннің эволюциялық теориясын оқып, атеистік бағытта тәлім-тәрбие алып шыққандар. Ал қазіргі жастардың біразы болса, бүгінде сәнге айналып кеткен шолақ дамбал киіп, сақал қойған әсіресе діндарлардың ықпалына түсіп, мешіттерге барып, намаз оқып, ораза ұстап, өздерін таза мұсылманбыз деп жүреді. Рас, жастардың арасында жаратушыға мүлдем сенбейтін атеистер де, өзге діни ағымдарға ергендері де кездеседі. Бірақ та олар анау айтқандай онша көп емес. Дегенмен де ислам дінін ұстана ма, болмаса атеист пен бәрібір олардың бәрі дерлік өлім туралы мынадай осы кезге дейін халық санасына берік сіңіп қалған түсінікті мойындайды. Өмір адамға бір-ақ рет беріледі, және тірі пенде ажалдың дәмін бір рет қана татады. Қайта туылу, өмірге қайта келу деген жоқ. Өмірді адамға бір рет қана берілетін игілік деп түсіну шындығында пенделердің күш-қуат бар кезде, мүмкіндік болып тұрғанда дүниенің бір қызығын көріп, сезімдерін еш тізгінін демей, нәпсінің құлақ кесті құлы болуға еріксіз итермелейді. Қазір жер бетінде адам атты екі аяқты тіршілік иелерінің зердесі жоқ. Хайуандардан да жаман, естір құлаққа ерсі теріс әрекеттерді жасауды әдетке айналдыруы дәл осы түсініктің салдарынан десек, артық айтқандық болмайды. Мынаған назар аударып қараңызшы. Хайуан, аң, құс тек өздеріне қажет азық-түлікті ғана алып, соны қанағат тұтады. Ал адам болса 1000, тіпті миллион жылға жететін дүние мүлік жинаса да, оны
көп деп санамайды. Хайван табиғат заңына бағынып, жылдың белгілі мерзімінде және қарама-қарсы жынысты өзі секілді хайванмен ғана шағылысады. Адам болса, жынысына да, жасына да қарамай, көрінген пендемен жыныстық жақындыққа барады. Ол аз десеңіз, еркектің еркекпен, әйелдің әйелмен жақындасу, адамдардың ит, басқадай хайуандармен шағылысу өмірде жиі кездесіп жатқан құбылыс болып алды. Хайван адам сияқты жасанды түсік дегенді білмейді, және бүгінгі көкек аналардай өз төлдерінен ешқашан безінбейді. Міне, осы жайлардан аңғаратынымыз, адам атты саналы тіршілік иесі уақыт өткен сайын азғындықтың құрдымына құлап барады. Олар табиғат заңында да, Алланың пайғамбарлар арқылы берген діни шарттарында да бағынбайтын болып алды. 5 күнгі тірліктің қызығы үшін екі аяқты пенделер табиғатты бүлдіріп, ауаны ластап, жер асты байлығын ысырап етіп, одан қалды аң, құс, орман тоғайларды отап, табиғатқа орасан зор залалдарын тигізіп жатыр. Қазір былай деп айтуға болады: адам дүниедегі ең қауіпті және қанағатсыз, қатыгез, арсыз тіршілік иесі. Екі аяқты пенделердің қазіргі іс-әрекеттеріне қарап, осындай баға беруге әбден болады. Бұның бәрінің ең түпкі себебі жоғарыда айтып кеткенімізде, адамдардың өмірі бір-ақ рет беріледі, қайта туып, қайта өмір сүру деген жоқ деп санайтын теріс түсінігі екендігі анық. Егер адам қартайып, ақыр соңында тәнін тастап, өлгеннен кейін біз әңгіме етіп отырған реинкарнация заңы бойынша қайта туып, қайта өмір сүретінін түйсінсе, және келесі өмірінің жақсы не жаман болмағы бүгінгі жасаған іс-әрекеттерінің салдарына тікелей байланысты болатынын ұқса, жоғарыда аталғандай ар ұялар теріс әрекеттерді жасаудан ой тартып, өздерінің болашақтарына балта шаппауға тырысар еді. Осы арада адамның жақсы немесе жаман болмағына біз тілге тиек етіп отырған реинкарнация ұғымының тікелей және өте үлкен ықпалы бар екендігін мойындауымызға тура келеді. Сондықтан да бұл мәселе бүгініміз, ертеңгі болашағымыз үшін аса маңызды. Мына нәрсе дау туғызбас шындық, теріс түсінік адамды үнемі теріс жолға итермелейді. Ал дұрыс түсінік ақиқатты танып, оң жолмен жүруге ықпалын тигізеді. Адамның жақсы болмағы ең алдымен санасына, өмірге деген көзқарасы мен ұстанымына тікелей байланысты. Егер реинкарнация түсінігі адамның санасын өзгертіп, ойындағы болашаққа деген жауапкершілігін арттыратын болса, онда бұл мәселенің өте үлкен маңызы бар екендігін теріске шығара алмаймыз. Сондықтан оқырман адам өміріне, оның көзқарасы мен өмірлік ұстанымына пәрменді әсерін тигізетін осы тақырыпқа арналған кітабымызда аса маңызды мәселені көтеріп отырғандығын түсініп, ондағы айтылған жайларға байыппен қарар деген сенімдемін. Шексіз дүниедегі шектеулі ұғым табиғат заңына қайшы. Атеистік түсінікті санасына сіңірген адамдардың тіршілігі кездейсоқ жаратылды. Саналы адам эволюциялық дамудың жемісі және өлім деген мәңгілік, ұйқы деген ұстанымы әлемнің шексіздік өлшеміне қарама-қайшы келеді. Мәселен, сіз мынадай түсінікті қабылдайсыз:
бар. Аспанның белгілі бір шегі немесе ары қарай өткізбейтін қабырғасы бар. Бүгінгі ғылым да бұндай ұғымды қабылдамайды. Астрономия ғылым аспан деген шексіз кеңістік. Онда сансыз көп ғарыш денелері қалқып жүреді деп түсіндіреді. Біздің өмір сүріп жатқан құс жолы деп аталатын галактикамызда 3 миллиардтан астам жұлдыздар мен планеталар, басқа да аспан денелері бар екен. Ал қазір ғылым осындай мыңдаған галактиканы ашты. Ол галактикалардың бәрі бізге біршама жақын орналасқан. Ал оның арғы жағындағыларды көріп сезінуге біздің ғылымымыз әзірге қауқарсыз болып отыр. Осыдан ұғарымыз, аспан деген шексіздікке созылып жатқан кеңістік, ал ондағы тіршілікке мекен болған аспан денелері де шексіз көп. Оны санауға біздің мүмкіндігіміз жетіспейді. Тіршіліктің шексіздігінің тағы бір айқын дәлелі математикалық ұғымдар. +1-ден басталатын оң сандар шексіздікке көбейе берсе, -1-ден басталатын теріс сандар шексіздікке кеми береді. Ортасында 0 тұр. Тағы бір мысал келтірейік. Күн тізбеміз бойынша 24 сағат тұратын тәулік бір күн деп есептейміз. Бір жылда 365 күн бар. Осылайша күндер бір-бірімен жалғасып өтіп жатады. Ешбір пенде күн санау осыдан пәлен мың немесе миллион жыл бұрын басталған еді. Оған дейін күнде, тәулікте, уақытта болған жоқ. Енді мұнаша уақыттан кейін күн, тәулік, жыл деген мүлдем болмайды. Яғни, уақыт тоқталады деп айта ала ма? Жоқ. Міне, осындай тіршіліктің шексіздік өлшемі туралы мысалы одан әрі де көптеп келтіре беруге болады.